Армысыздар ардақты ағайын, эфирде Бойтұмар әлеуметтік телевизиялық жобасы. Біз бүгінгі көрсетілімді өткен жылдағы жұмысымызды қорытындылауға арнаймыз. Бойтұмар телехабары көрерменге 2017 жылы жол тартқан болатын. Сол уақыттан бері біздің түсірілім тобы өңірдегі барлық дерлік балалар үйінде болып, ондағы жәутеңдеген жанарлардың тағдырымен танысты. Ондаған баланың ортақ мұңы тыңдалды. Жетімін жылатпауды діттеген қоғамның пікіріне құлақ астық. Сонымен аталған жұмыстың нәтижесі қандай? Облыс бойынша атана қамқорлығынсыз қалған қанша бала былтыр отбасына орналастырылды? Бұл сұрақтардың жауабын бүгінгі Бойтұмар хабарынан біле аласыздар. Олай болса, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Семья – это когда есть мама, папа, есть и родители. Когда тебя любят в семье. Мы были крепкими, дружными. Моя главная мечта – я хочу найти себе семью. Кинди, а нам да, без кипрки, где желаем, с кипрки, где саганам, с Артур Леплат. Все равно с Мбанамби. Ниндзя. Қалай сағынасын? Қатты. Қандай кездерде өзімің жетіспейтін салыға? Ерке беткенің қалайсында? Қандай кездерді? Семья – это труд, друг от друга забота. Семья – это много, домашняя работа. Семья – это важно, семья – это сложно. Но счастливо жить одному невозможно. Жанұя жылулығына бөленуді аңсап, әке мен шеше мейіріміне мұқтаж болып жүрген балғындардың әр қайсының өмір жолы өзгеше. Бірақ бастары бір арнада, яғни балалар үйінде тоғысқан тағдырлардың тілегі ортақ – отбасына оралу, немесе жаңа жанұя табу. Чтоб меня забрали домой мама и папа. Я показала себя, какая есть, как я могу работать, как могу учиться, как могу помогать. Для меня это важно, потому что я хочу жить в семье. Жақсы болса, бізді жақсы білсем, сонда біз оларға күшеледік. Құлым еркелетсе, жақсым, бұла қаным десе, еркелеп, сонда бір әркедік. Осыдан 3 жыл бұрын Ақмола облысы бойынша 6 бірдей балалар үйі жұмыс десе, оларда тәрбиеленетін балғындардың саны 500-ге жетіп жығылатын. Қоғам арасында үлкен көзқарас тудырған бұл мәселеге билік басындағылар да бей жай қараған жоқ. Елбасы балалар үйінің санын азайтып, аталған мекемедегі тәрбиеленушілерді барынша отбасына орналастыру қажет деп міндет қойды. Айта кету керек, бұл тапсырма ел арасында да үлкен қолдау тапты. Мемлекеттік органдар тарапынан да жоспарлы, дәйекті жұмыстар жүргізіле бастады. Балаларды отбасына орналастырудың баламалы формалары көбейіп, асырап алу, қамқорлыққа алу, патронаттан өзге 2017 жылдан бастап, қабылдау және қонақжай отбасылар формасы енгізілді. Бұлардың барлығы мемлекет тарапынан материалдық қолдауға ие болғандығы тағы бар. Егерде біз бұған дейін жетім қалған балаларды және отбасының қамқорлығынсыз қалған балалардың екі формасы бойынша балаларды асырап алуға болатын болса, оның бірінші қамқоршылық тәрбие, екінші патронаттық тәрбие. Ал үшіншісі бұл балаларды қабылдайтын отбасы формасы. Яғни кез келген отбасы 4 баладан 10 балаға дейін асырап алуға құқығы бар. Енді
Жаңа мен айтып кеттім, егерде 2014 жылдары облысымызда 6 балалар үйі болатын болса, бүгінгі күні осылай балаларды қамқоршылық тәрбиеге алу бойынша, патронаттық тәрбиеге алу бойынша, және 17 жылғы жаңағы айтып кеткен өзгеріске байланысты, бүгінгі күні мысалға облыс бойынша 16 бала осындай отбасына тәрбиеленуіне байланысты, жылдан жылға балалар үйіндегі балалардың саны азайып келе жатыр. Ол әрине бізді қуантады. Шынымен де өткен жылы қабылданған бала асырап алудың жаңа үлгісі жетім балалар санын азайтуға айрықша ықпал етті. Мәселен, Зеренді ауданындағы Қошқарбай ауылынан бірнеше отбасы барлығы 11 баланы бауырына басқан болса, соның ішінде 4 бала да осы қабылдау отбасына алынған. Ал өзгелері осыған дейін қамқоршылық және патронаттық үлгіні таңдаған екен. Патронаттық тәрбиелеп алу, қамқоршылық тәрбиелеп алу бізде көбінесе енді қазақ ауылдарында кездеседі. Бұл мысалы келтіре кетсек, Жақсы ауданындағы мысалға Алғабас ауылында да осындай оң тәжірибелер бар. Бір жағынан жаңағы соңғы кездегі ауылдың азаматтарының отбасыларының қалалық жерде көшуіне байланысты бізде көбінесе шағын жинақты мектептер облыс көлемінде көп. Бүгінгі күні оның пайызбен есептегенде 69%-ға жетіп отыр. Енді осыған байланысты біраз мектептердің жабылу тенденциясы да кездеседі. Соған байланысты ауылдың тұрғындарының шешімі бойынша көбінесе мынау мектепте жұмыс істейтін мұғалімдердің өздері отбасыларына балаларды тәрбиелеп алу жағдайлары орын алып отыр. Бүгінгі күні ол әрине жаңағыдай жақсы шешім, бір жағынан мектептің жабылуына жол бермейді, екінші жағынан әрине бұл енді әрбір мысалға мұғалім болмасын, жаңағы ауылдың тұрғыны болмасын, енді бұл жаңағы оң тәжірибе деп айта аламын. Бұл жетімдер үйіндегі жәутеңдеген көздердің қарасын кеміту ісінде оң тәжірибе болғандығы рас. Ауыл адамдары алғашында негізгі мектептің жұмысын тоқтатып алмауды ойластырғандықтарын жасырмайды. Ал бүгінде өзге ұлттың балалары осы түтіннің тумаларындай болып кеткен. Мен сыныбында 6 бала бар. Соның ішінде бір бауырым бар, Сергей. Мен Сергеймен екеуміз бір семьяда тәрбиеленіп жатырмыз. Ауылыма ұнайды, өйткені мен атқа мініп таза ауамен тыныс аламын. Ұлты басқа болғанына қарамастан, өздерімен арада ұқсастық таба білген жандардың балалары бүтін бір отбасын құрап, ағайынды бауырлар сияқты. Қазір ауыл мектебінде барлығы 40 оқушы оқиды. Бұл сан шағын білім ошағының жұмысын тоқтатпауға мүмкіндік берген. Бала асырап алудың аталған түрін біздің көкшетаулық Жұмабековтер жанұясы да таңдаған. Ол жайында да біз Бойтұмар хабарында толығырақ айтқан болатынбыз. Қорытынды хабарымызда игі істің бүгінгі көрінісіне тағы бір көз жүгіртсек. Жұмабековтар жанұясындағы ескен бір ерекше жылулық кез келген жанды бірден баурап алады. Сөзбен суреттеп жеткізудің өзі қиынға соғатын. Бұл тылсым көріністің басты сыры балалардың сыңғырлаған даусы мен үндес. Біздің бүгінгі кейіпкерлеріміз Рашид пен Құралай Жұмабековтер Көкшетауға осыдан 10 жыл бұрын көшіп келген. Отағасы жеке кәсіппен айналысады. Ал Құралай Ғабдылғамарқызы бірнеше жыл білім беру саласында еңбек еткен. Алғашында әлеуметтік педагог, кейін әдіскер болып қызмет атқарған жан, қазір ана үйі қоғамдық қоры жанынан құрылған бала асырап алуға қолдау көрсету орталығының Ақмола облысындағы өкілі болып табылады. Бұл істе ол алғаш рет жетім балалармен жақынырақ танысуға мүмкіндік алды. Жәутеңдеген жабырқау жанарлардың әр қайсысы бір тағдырдың иесі екендігіне де осы жұмыста жүріп көз жеткізді. Бүгінде бауырына басып отырған Татьяна мен Андрейді
ол сандықтаудағы балалар үйінде жолықтырған. Сразу байқап қалдым оларды, оказывается, жұрдағына келген екен. Көздерінен байқадым, қорқынышты, ешкімге сезінбей, бір бұрышта екеу бір-бірін құшақтап солай тұрды. Сосын барып қастарына келіп сөйлестім. Таня, қалдарың қалай, не бітіріп атсын деп, Таня мөлдіріп кішкене көзінен жас шығарды. Осында мен тұрып атымыз, ұным екеміз деп. Сосын солай келіп, солармен алғынан келгенде оны көрісіп тұрды, танысып, звандасып, бірмен сөйлесіп. Сосын бұл жазды күні Рашид екеміз солай, давай сол балаларды алайық. Ана Таняның несінен оқыған түсуем. Үнімді ғимаймын, өмінім осында қалады, мен өзім қалаға келетін болдым, қалай өзім бір уайымдап жүрмін деді. Содан кейін өзі Рашид екеміз қабылдап, балармен сөйлестік, қонаққа шақырайық, көрейік деп. Қонаққа шақырып алып келдік августа. Сонда бізге орган опекеті ашатын болсаңыз, давайте приемный семья ашылайық. Осы жылы бірінші рет сондай форма қабылданып жатыр, көрейік деп. Сосын енді приемный семьяға 4 баладан астам керек. 4 бала, 10-ға шекен бала алу керек екен. Енді Солтания мен Андрюшканы сөйлесіп, қандай балалар тағы қалайсыңдар бірге жүруге. Андрюшка сразу айтты, Максим менің күшті досым, соны қалайын бірге барса жақсы болар еді деп. Максимканың сестрасы бар екен, Альбинка деген абасы. Соларды сол. Август айында, 19 августа алып келдік қонаққа. Сол бір 10 күн қонақта болды, сосын барып енді. Енді балалардың өзі пікір керек қой. Ой, қалай ойлайсыңдар, қалай боласыңдар, қаласыңдар ма, әлде еске домға барасыңдар ма? Жоқ, қалай деп нетті өздері, папа, мама деп бізді кетті. Сол сразу давай готовиться, мектепке жиналып, міне бүгінгі күні бәрі де осы. Бәріміз өзімізді балымыз сияқты болып кетті. Осылайша, 3 ұл, 2 қыз тәрбиелеп өсіріп отырған отбасы бір емес. Татьяна, Андрей, Альбина, Максим атты 4 бірдей баланы бауырына басты. Шаңырақтың ұйытқысы білдірген ұсынысқа отағасы да қарсылық танытпаған. Рашид Қабенұлы бұл істе ең бастысы психологиялық дайындық болу керек дейді. Для любого человека это должно быть. В первую очередь, это психологическая подготовка к этому делу, моральная такая, скажем, да. Ну, столкнувшись с ее деятельностью, как-то проникся, почувствовал это все, увидел детей, на самом деле, которым на самом деле нужно открыть дорогу, нужно помочь в жизни-то. Свои дети уже взрослые, практически старшие уже дети, у меня взрослые, внуки есть. Вот, и решили я поддержать. Моя семья очень благополучна. Маған өзімнің жаңа отбасым қатты ұнайды. Бізді туған баласындай жақсы көріп, аналық әкелік мейірім шуағына бөлейтін жандардың табылғандығына өте қуаныштымын. Облысымызда 19 аудан. Бір-бір осында приемный семья бір ауданда ашылса, 4 баланың астамасы. Бүгінгі таңда детский домның несінде 250 ғана бала бар. Уже қысқартылып жатыр саны. Сонда ойлаймын мен, 19 аудан бір-бір приемный семья ашылса, қанша почти 100 бала кетеді. Да? Солай-солай ашылып, солай көмектерін көрсетіп, кішкене алдарына келген мақсаттан поддержка жасап отырса, сонда я думаю, вообще детский дом даже жабылуға мүмкін. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, жетім балалар санын азайтып, балалар үйін жабуға болады. Тек бұл іске қоғам, жалпы халық болып атсалысуымыз керек. Біз аталған мәселені шешуге осы хабар арқылы үлес қосуды мақсат еттік. Тележобалардың олардың өзінің орындары бар. Өйткені оны көріп отырған кейбір, мысалға, екі ойлы болып жүрген отбасыларына өздерінің көмектерін тигізеді деп ойлайын. Себебі, мысалға, оң тәжірибені көрсетсе, сосын барып, тележобада сол балалар үйінің балаларын көрсетсе, жаңағы оқу процесінен бөлек олардың
жаңағы қосымша тәрбие, әртүрлі үйірмедегі олардың жұмыстарын көрсетсе, сол үйірме барысындағы олар қалай өздерін көрсетеді, сондай бір жеке-жеке моменттерін көрсетсе, сол арқылы екі ойлы болып жүрген отбасылары өздерінің оң шешімдерін шығаруына жобаның көмегі тиеді деген ойдамын. Сіздердің міне осы бағдарламаларыңыздың арқасында, бойтұмар бағдарламасының арқасында, өзім ойлаймын, көптеген біздің балаларға деген халықтың назары аударылатын шығар, өйткені осы газет-журналдардан оқыған бір басқа, теледидардан көрген екі басқа, өйткені осы балаларды көріп, ол балалардың жаңа сіздер көптеген істеп жатқан жұмыстарын түсірдіңіздер, олар үйірмелерге қатысады, спортпен айналысады, орыс балалары қазақша сабақ мектептерде оқиды. Осы балалардың жан-жақты дамығандарын көре отыра, өзім ойлайм, жанұяға алу рәсімі тезірек шешілетін шығар деп. Өйткені теледидардан көргеннен кейін адамның назары соған ауады ғой, сол балаға деген назары ауады, сол баланы көреді, білет, ол баланың істеп жатқан ісінің білет. Және ол бала туралы біздің балалар үйінің тәрбиешілеріне көптеген сіздер сұхбаттасып жатырсыздар. Сондықтан ол балаларға халықтың назары алатын шығар деп өзіміз ойлаймыз. Осы сіздердің істеп жатқан істеріңіздің арқасында. Сонымен жасалған жұмыстарды қорытындылар болсақ, 2014 жылы Шортанды ауданына қарасты Жолымбет ауылындағы балалар үйінің жұмысы тоқтатылды. Ал 2016 жылы Степногор қаласындағы жетімхана жабылды. Осыған сәйкес 2015 жылы облыста 79 бала, 2016 жылы 68 балғын, ал өткен жылы 54 бала отбасын тапты. 2018 жылдың 1 қаңтарындағы ақпарат бойынша, облыс бойынша ата-анасының қамқорлығынсыз қалған және жетім балалардың саны бүгінгі күні 1874. Енді соның ішінде қамқоршылық тәрбиеде 1433, қамқоршылық тәрбиеде, ал патронаттық тәрбиеде 125 бала, және қабылдайтын отбасында 16 бала. Енді бұл жалпы статистика, ал тек қана 17 жылға тоқталатын болсақ, бізде қамқоршылық тәрбиеге 32 бала жаңағы алынды. Әртүрлі отбасылары мен патронаттық тәрбиеге 6 бала қабылданды, және жаңағы баланы қабылдайтын отбасына 16 бала қабылданды. Барлығы 54 бала 2017 жылы жаңағыдай отбасыларына қабылданды. Әрине, өкінішке орай жыл сайын осындай балалар қабылданған мен балалар үйіне келетінде балалардың саны, мысалға 17 жылға тоқталатын болсақ, 40-қа жуық бала жаңа балалар үйіне қабылданды. Құрметті көрермен, біз бүгін сіздермен жетім балалардың жан жарасына тағы бір үңіліп көрдік. Оларды алаңдатқан мәселенің мән-жайын толығырақ білуге тырыстық. Тірі жетім атанған тағдырлардың есін толғандырған түйткілдің түйіні ана мен әке махаббатына мұқтаждықта жатыр. Перзент сүюді аңсаған адамдар мен өз баласы бола тұрып, өзгеге де мейірімін төге білетін кең пейіл жүректі жандарды жетім балалардың сөзіне зер салып, армандарын орындауға шақырамыз. Өгей баланың өз балаңдай бола алатындығын өмірдің өзі дәлелдеді. Олай болса, тартынып қалмаңыз. Бала бақытына бірге болып, бойтұмар тағайық. Бақыттың білмей бағасын, адасты мекен анасын, аңге кеш аңда қараусын. Жедау баласын, жетімнің көзі жас екен, одан да дамы аш екен, әкенің мұз бағылығы, ананың қауры тас бекен. Thank you.